судың бетін ашық күйінде қалдырсақ, біраз уақыттан соң сарқылып жоғалып кетеді. Бұл судың сұйық күйден газ күйіне өтуі, немесе бұл оның буланғанын білдіреді. Булану механизмі үздіксіз хаостық соқтығысулардан тұрады. Осы уақытта сұйық бетіндегі кейбір молекулалар басқа молекулалардан бөлініп шығуға қажетті энергияға ие болады. Молекулалар будың бөлшектерін құрайды. Булану сұйықтықтың бетінде жүретін зат күйінің өзгеруі. 100 Цельсия градуста су қайнай бастайды. Қайнап жатқан су сұйықтықтың барлық бөлігінде будың көпіршіктерін түзеді. Қайнау сұйықтық көлемінде жүретін булану болып есептеледі. Бу салқын бетпен жанасқанда немесе әрекетке түскенде ол су тамшыларына айналады. Бұл процесс конденсация деп аталады. Судың микрокөлемді тамшылары шыны бетінде бу түзеді.